22 Наурыз күні ұлыстың ұлы күнін тойлап, мәз-майрам, қаты-қайран болып жүрген кезде Ресей өзінің спутнигін жасауға қатты талпынып жатқан сияқты. Ресми мәлімет бойынша Байқоңыр ғарыш айлағынан прогресс деп аталатын ғарыш кемесі ұшырылған, азық-түлік деген сияқты дүниелер болған жүк кемесінде, бірақ бейресми мәлімет бойынша және расталған мәлімет бойынша 1440 деп аталатын бюро бар Ресейде. Бұл бюро спутник жасап шығарумен айналысады, яғни төмен орбиталды барынша интернет таратуға мүмкіндік беретін спутник жасап шығаруға талпынып жатыр. Өйткені Илон Маск өзінің спутнигін қазір Ресейге таратпайды, ал соғыста, екі ел арасындағы соғыста ең маңызды дүние ол байланыс. Интернет болмаса, әр әскер соқыр кейпінде, сондықтан соғыста өте маңызды ол барлау және байланыс. Енді Starlink өзінің интернетін ресми түрде орыстарға бермей бөліп тастағаннан кейін, әрине қазір Ресей тарапы жанталасып осы спутниктің аналогын жасауға, Starlink'тің аналогын жасауға жанталасып жатыр. Және соңғы 3 тәулікте Ресей Украинаны қатты атқылауда, тіпті Ивано-Франковск деген жерге дейін зымыран ұшып келді. 1000-ға жуық дрон Украина аспанын қатты атқылау үстінде, өйткені дронды ұстап алуға Украинаның әскерлері қауқарлы, ал бірақ ракета, баллистика, зымыран, қанатты зымырандар және ескендір сияқты үлкен ракеталарды Украина ұстап ала алмайды көп жағдайда, өйткені Patriot деп арналған жүйе керек. Ал Patriot жүйесін украиналықтарға американдықтар беріп келген, бірақ Америка құрама штаттары қазір Иранмен соғыс жүргізіп жатқаны мәлім, сондықтан бұл қару олардың өздеріне қажет. Енді осы жаңалықтарды қазір бәрін рет-ретімен айтып беремін. Армысыздар ағайын, сәлем достар. Есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Арнамнан алыстамаңыздар, комментарий жазыңыздар, жазылыңыздар, таратыңыздар. Бұл өте маңызды мен үшін, және ана тілдегі ақпараттың, қазақ тілдегі ақпараттың алға жылжуына, көп адамдардың көруіне тікелей септігіңізді тигізсеңіздер, ол үшін мен әрине үлкен алғысымды айтамын. Олай болса, әлемдегі жаңалықтарға көшейік. Ең алдымен жаңалық әрине Иран-Израиль ақш арасындағы соғыс әлі де жалғасуда. Трамптың қазір бір күнде бірнеше мәлімдеме жасауы мүмкін, бірақ Трамптың сөзіне емес, ісіне қарау керек. Ол да 27 ақпан күні Иранмен келісім жалғасып жатыр, келісім өте жақсы деп айтқан еді, бірақ 28 ақпан күні таңғы 8-де Израильмен қосылып бірігіп Иранға соққы жасағанын білесіздер. Қазірде Трамп бүгінде, кешеде біз Иранның қалған тірі қалған билігімен келіссөз жүргізіп жатырмыз, олар жақсы келіссөзге келіп жатыр, әне-міне соғыс аяқталуы мүмкін деді, бірақ Иран тарапы Трамптың сөзін жоққа шығарды. Біз ешқандай да келісім жүргізіп жатқан жоқпыз астыртын түрде деген сияқты мәлімдеді. Және Трамптың тағы бір мәлімдемесі бойынша Пәкістан осы екі ел арасындағы келісім шартты өзінің территориясын ұсынуы мүмкін. Сондықтан енді алдағы уақытта бұл жаңалықтарды қадағалайтын боламыз. Және Израиль Ливанмен, әсіресе құрлық әскері бойынша оңтүстігі Ливанның қазір қатты атқылануда, яғни соғыстың территориясы ұлғайды. Трамп қаншама Иранды Ормұз бұғазын ашыңдар, әйтпесе энергетикалық нысандарыңды атқылаймыз, оған 48 сағат қана уақыт берген білесіздер, бірақ 48 сағат өтті. Трамп әзірше энергетикалық нысандарға соққы жүргізіп тұрған жоқ. Тағы да мүмкіндік беретін сияқты Иранға, бірақ Иран ақшқа тиесілі барлық нысандарды атқылаймыз деді, әсіресе таяу шығыстағы. Бұған әрине Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері, Кувейт, Бахрейн, оның бәрі нысанада болуы мүмкін. Ал енді соңғы тәулікте
өкінішке қарай деп айтайық, Украинаның аспанын Ресейдің дрондары мен зымырандары қатты атқылау үстінде. Осы соңғы 2 тәулікте ресми мәлімет бойынша Ресей 1000-ға жуық дрон жіберген және 100-ге жуық зымыран, баллистика бар, қанатты ракеталар бар, ескендір деп аталатын ракетаның түрі бар. 6 адамның қайтыс болғаны мәлімдеді. Ең қорқыныштысы ол батыс Украинаға дейін жетіп отыр. Ивано-Франковск, Львов деген аудандарда қатты соққының астында қалды. Жалпы Украинаның батыс өңірі, мен өзім талай рет батыс өңірін Украинаның аралағанмын, шаңғы тебемін, қыста соғыстың алдында тепкенмін. Өйткені таулы аймақ, оған ракета да, дрондар да жетпейді, бірақ қазіргі соңғы тәулікте әрине Ресей өзінің соғыс тактикасын да жақсартады және дрондарды жіберу траекториясын да жақсартуы мүмкін. Сондықтан дрондар алғашқы рет осындай Украинаның батысына дейін жетті. 100-деген адам жараланды және 6 адамның қайтыс болды. Бірақ Украинада қарап қалған жоқ, қарымта жауап жіберді. Курск өңірінде осы Украинаның дронынан 1 адам қайтыс болды. Және Приморск деп аталатын мұнай экспорт үшін өте маңызды мұнай порттарының бірі атқыланды. Украина тарапы атқылаған еді. Әрине Ресей оған қатты ашуланды. Өйткені Европаға мұнай тасымалдап отыратын бұл мықты бір маңызды стратегиялық нысаны орыстардың. Бірақ 2022 жылдан бастап Европа ресми түрде Ресейдің мұнайынан бас тартқан, бірақ толық эмбарго жариялаған жоқ. 22 жылға дейін Ресейдің 30% мұнайын тасымалда осы Европа еліне жеткізілген еді. Енді соғыс басталғаннан кейін көптеген санкциялар басталды. 9-шы пакетке дейін санкцияны жариялаған білесіздер Европа. Осы санкцияның салдарынан мұнай 30% тасымалданып келген мұнай 3%-ке дейін түсіп қалған еді, бірақ толық эмбарго жариялаған жоқ. Осы 15 сәуірде, алдағы 15 сәуірде Европарламент, Еврокомиссия Ресейдің газынан толығынан бас тарту туралы жиналыс өткізуі керек болған. Бірақ бұл жиналыста қазір кейінге қайтарылып отыр. Өйткені Ормұз бұғазындағы жағдай бар. Иран, ақш, Израиль арасындағы шиеленіс осы мұнай нарығына қатты кесірін тигізіп отыр. Өйткені Трамп былай мәлімдеген кезде, Иран былай жауап берген кезде, әрине мұнай баррелі қазір $100 асып тұр. Ал Франция, Италияда мұнайдың бағасы бірден 2 евродан асып кетті. А95 бензинін айтып отырмын. Сондықтан да енді Европадағы жағдай қазір беймәлім, өйткені олар толығымен Ресейдің газынан бас тартпайтын сияқты, тіпті жиналысы да кейінге шегерді. Және Европада 4 ел тікелей Ресейдің мұнайын алып тұрады. Ол венгрлер, олар орыстармен сондықтан өте қатты дос, Словакия және Чехия бар. Және Польша. Чехияны білесіздер, үлкен митинг өткенін айттым. Оның алдында 250 мыңға адам жиналды. Парламент негізгі адамдардың осындай қатты толқуына себеп болған дүние. Ол парламент соңғы кезде ресейшіл бола бастаған, ал президенті әрине Украинаны қолдау керек екенін айтқан. Сондықтан да 250 мыңға жуық адам өзінің парламентіне қарсы шығып, президентті қолдайық, Украинаға көмектесейік деген нысанда осындай игі мақсатта Украина жағында осындай үлкен митинг өткізген еді. Енді оны алдағы уақытта да сіздерге айтып беретін боламын. Және қазір соғыс уақытында байланыстың өте маңызды екенін білесіздер. Сондықтан Байқоңыр ғарыш айлағынан Прогресс деп аталатын ғарыш кемесі ұшқан, бірақ ол жерде азық-түлік жеткізу бойынша ғана миссия атқарылған деп айтады. Бірақ осы 24 наурыз күні 1440 деп аталатын Ресейдің бюросы, ол спутник жасаумен айналысады.
Starlink ресми түрде орыстарға қазір ешқандай көмек көрсетпейді. Илон Масктың ақ тізім жарияланған ақ тізім бойынша украиналықтар ғана осы Starlinkті интернетті соғыста қатты қолданып отыр. Жалпы осы қарымта жауап беруде Ресейге қарсы тұруына осы спутниктің ең маңызды үлесі өте мықты. Тіпті дрондардың өзі тікелей онлайн режимде қай жерден әскер өтіп бара жатыр, майдан шебі мысалы 1000 шақырым болса 150 мың солдат сол 1000 шақырымды бақылайтын болса, әрине 150 мың шақырымға ол түк емес. Сондықтан да көптеген жерде, көптеген байланыс бекеттерінде әрине тек қана осы дрондар қызмет етеді. Ал дрондарды тікелей онлайн басқару үшін спутник интернет керек. Starlinkті Илон Маск орыстарға бермегендіктен әрине қазір олар ақырын ғана өздерінің сол барынша ұқсатып өздерінің интернетін жасап алуға талпынып жатыр. Бәлкім олар Байқоңырдан ұшырды, ол жағы беймәлім дей тұрғанмен де осындай 24 наурыз күні біз тойлап жатқан кезде олар барынша өздерінің Starlink спутнигін жасап алуға талпыныс жасап жатыр. 16 осындай спутник ұшырылған екен. Әрине олардың бәрі бірден жұмыс жасап кете алмайды, бірақ талпыныстың өзі көрсетіп жатыр. Ресей барынша өзінің интернетін соғысқа кіргізгісі келетін сияқты. Өйткені соңғы уақытта Украинаның әскерлері өте қатты басымдық көрсетті. Тіпті жаңағы Приморск портын атқылаудың өзінде де үлкен жетістік деп бағалап жатыр. Өйткені шынымен де осындай алысқа ұзақ ұшу үшін де әрине дрондардың мықтылығы керек. Мысалы Купянскті орыстың пропагандалық бақ құралдары да, тіпті биліктің өкілдері де Купянскті біз босаттық деп айтқан, азаттық бердік деп айтқан. Шынымен де Украинаның үлкен бір жол торабы деп айтсақ болады. Бұл қарапайым ғана аудан емес, ауыл емес, бұл жол екі әскерлерге де өте маңызды рөл атқаратын осындай жол торабы. Сондықтан Купянскті соңғы тәулікте Украина өзіне қайтарып алды. Әрине, бұл да тікелей интернеттің, тікелей Starlink'тің арқасында, өйткені байланыс бар, ол деген көзің ашық деген сөз. Сондықтан әрине Ресей тарапы барынша қазір өзінің спутнигін жасап алып, өзіне майданда интернет таратуды мықтап қолға алатын болады. Ал енді Иран-Израиль ақш арасындағы соғыстың қалай аяқталуы мүмкін дегенде әлі белгісіз. Өйткені Трамптың сөзі басқа, ісі басқа болуы мүмкін. Сөзінде ол біз Иранмен Ирандағы, оның өзінде де жазбасында өте қатты оқып отырсаң, сондай бір кішкене қитұрқылау сөздер бар. Өйткені ол өзінің жазбасында Ирандағы белгілі топпен, яғни билікпен біз келіссөз жүргізіп жатырмыз деді. Иран тарапы әрине біз ақшпен келісімге келмейміз деп мәлімдеді. Дәл қазір келіссөз жүргізіп жатқан жоқпыз деп мәлімдеді, егер тікелей дұрыс аударатын болсақ. Ал енді бірақ осы Трамптың жазбасынан кейін ойланып қалуы мүмкін. Өз ішінде, Иранның өз ішінде бір-біріне сенімсіздік, бір-біріне түсінбеушілік, кім-кімді сатқын болып жатыр, кім Трамппен сыртымыздан келіссөз жүргізді деп, яғни іштей іріту жүйесі де, іштей іріту саясаты да жатуы мүмкін Трамптың сөзінде. Сондықтан Иран тарапы, Иран билігі әрине біз ешқандай да келіссөз дәл қазір жүргізіп жатқан жоқпыз деп айтты. Бірақ бәрібір де бұл соғыстың аяқталуы мүмкін. Бірақ қарап отырсаң, ісі басқа, сөзі басқа деп айтып отырған. Әрине соңғы уақытта Трамп 10 мыңға жуық әскерді осы таяу шығысқа қарай жіберген екен. Бұның бәрін алдағы уақытта мен бақылап отырамын. Сіздердің тараптарыңыздан әрине комментарий және арнама жазылу. Бұл ана тілдегі, қазақ тілдегі ақпараттың алға жылжуына мол септігін тигізеді. Олай болса, келесі кездескенше.